Сәлеметсіздеріме, құрметті білім алушылар. Бүгінгі саламызды бастамас бұрын сіздермен жүректен жүрекке деп, кішкене өздеріңіздің көңілдеріңізді көтеру мақсатында мынандай жүрекше ұсынғым келіп тұр сіздерге. Бір-бірлеріңізге деген жылы тілектеріңізді, ниеттеріңізді бір-бірлеріңізге айтып, бір-біріміздің көңілімізді көтерейік. Мен бірінші Нұржаннан бастағым келіп тұр. Нұржан, бүгінгі сабақта жақсы білім алып, мен келуіңізге тілектеспін. Бүгінгі сабағым жақсы өтсін. Нұржан, сіз енді жалғастырыңыз. Бүгінгі сабағым сәтті өтсін, бос жүрек сабағы. Олар, бүгінгі сабақта жақсы игеруіңе тілектеспін. Тілек, мен саған бүгінгі сабағыңа сәттілік тілеймін. Рахмет, жансаям бүгінгі күніңе сәттілік тілеймін. Рахмет, көңілдеріңіз көтерді деп ойлаймын. Бір-бірлеріңізге қошемет білдіріп қойыңыздар. Бүгінгі жаңа сабағымыз енді өзіміздің көңілімізді көтеріп алдық, сондықтан ары қарай сабағымызды жалғастырайық. Үй тапсырмасына келді кезек. Үй тапсырмасына мен сіздерге қазір Quizzes платформасы арқылы сілтеме жіберемін. Сіздер қазір компьютерге орналасасыздар, сол платформа арқылы үй тапсырмасын бір қабат өз өзімізді тексеріп шығайық. Балаларына өздеріңіз жасап отырған жаңағы Quizzes платформасы арқылы тапсырмасын жаңағы тексеріп отырмыз ғой. Бұл жерде сіздердің білім деңгейлеріңізді қорытындысы осы жерде шығады. Қазір мысалы 20 сұрақ болса, бұл жерде қанша балл алғандарыңыз орташа балмен үшін қазір есептеп береді. Балалар мұнда мен ашыға бұл әдісін пайдаланып, біз енді суретке қарап бүгінгі сабағымыздың тақырыбын ашып алайық. Экранда сіздерде міне сурет көрсетілген. Суретке қарап бүгінгі сабағымыздың тақырыбы қандай деп ойлайсыздар? Не бейнеленген тақтада кім айтады? Алибек? Суреттерде адамның басы және адамның ішкі құрылыстары бейнеленген. Дұрыс. Екінші суретте не бейнеленген? Жансая? Екінші суретте дербес компьютер бейнеленген және сұрақ белгісінің орнына мен ойлаймын компьютердің ішкі және сыртқы құрылғылары. Дұрыс айтасыз, рахмет Жансая. Яғни бүгінгі сабағымыздың тақырыбы компьютердің ішкі және сыртқы құрылғылары. Сабағымыздың мақсаты сабақ барысында білімгерлер компьютердің ішкі және сыртқы құрылғыларын меңгере отырып, оларды ажырата алады. Сабағымыздың міндеттері компьютердің ішкі және сыртқы құрылғыларының атқаратын қызметін үйрету. Яғни күтілетін нәтижеміз компьютердің ішкі және сыртқы құрылғыларын ажырата алады білімгерлер. Ондай болса сабағымызды жалғастырайық. Қазір сіздерді топқа бөлу мақсатында мынандай дайындап келдім. Көрнекілік осы түстер бойынша өздеріңізге қай түс ұнайды, соны таңдап алсаңыздар. Ары қарай бере беріңіздер. Жақсы. Яғни сізде бұл жерде де екі түс жасыл және қызыл түстер. Бейнеленген тағдырда солар көрсетілген ғой, енді сіздер осы түстер бойынша топқа бөлінесіздер. Яғни мына бірінші столымызға алты жағымызға жасыл түс орналасын, келесі жағымызға қызыл түс орналасын.
Ондай болса топқа бөліп алып, бөліп екі шаққа бөлінді. Сонда болса, мен сіздерге кішкене мағлұмат айтып өтейін мына жерде. Компьютердің ішкі құрылғылары, сыртқы жаттайтын құрылғылар және енгізу құрылғылары болып бөлінеді. Сыртқы құрылғыларға пернетақта, сканер, тышқан, принтер, монитор, джойстиктер, магнитті таспа, магнитті дискілер, лазерлік дискілер жатады. Процессор ішкі жедел жаттайтын құрылғы, тұрақты жаттайтын құрылғы кіреді. Аналық тақша, ол дербес компьютердің негізгі тақшасы, оған мыналар енгізілген. Жедел жад, компьютерге қосылған кезде деректерді уақытша сақтауға арналған микросхемалар жиынтығы. Процессор көптеген математикалық және логикалық операцияларды орындайтын негізгі микросхема. Тұрақты жаттайтын құрылғы деректерді ұзақ уақыт сақтауға арналған микросхема. Микропроцессорлық комплект чипсет, яғни компьютердің ішкі құрылғыларының жұмысын басқаратын микросхемалар жиынтығы. Қосымша құрылғыларды қосуға арналған ажыратпалар. Яғни соңғысы шиналар, олар арқылы компьютердің ішкі құрылғыларының арасында сигнал алмасу жүргізілетін өткізгіштер жиынтығынан тұрады. Тапсырманы орындамас бұрын мен сіздерге мындай бағалау параметрін тартқым келді. Өз-өзін бағалау параметрі, яғни екі топқа екеу. Мына жерде сіздер бірінші тапсырма бойынша өздеріңіздің әр дұрыс жауаптар 3 балдан деп есептеп, оны жазасыздар. Екінші тапсырма бойынша, яғни ары қарай үшінші тапсырма бойынша есептеп жазып отырасыздар. Содан кейін сіздерге мынандай екі топқа мынандай мобильді жаңағы бағалау деген ұсынғым кетті. Осы жерге сіздер балдарыңызды жазып отырасыздар екі топ. Сіздердің бағалау тапсырмаңыз бірінші топты. Екінші топтың бағалау парағы. Бірінші тапсырманы оқыңыз. Кім оқиды бірінші тапсырманы? Әңгіз алып беріңізші. Құрылғылардың жері блокта орналасу сәйкестігін белгілеңіз. Яғни, есте көріп, құрылғылардағы жері блокта бойынша орналастырып сәйкестігін. Иә, мына жерде, яғни оң жағымызда бізде кестеде құрылғылар көрсетілген. Қандай құрылғылар екенін жазып тұр. Мына жерде үш ұяшықта орналасуына байланысты. Яғни бірінші жүйелік блоктың алдындағы панелінде орналаса ма? Жүйелік блоктың артқы панелінде орналаса ма? Немесе жүйелік блоктың ішінде орналаса ма? Мына жерге қосу белгісін қою арқылы сол тапсырмаларды орындап шығасыздар. Бірінші тақтықы орындай беріңіздер. Топты жұмыс болғанымен барлықтарыңыз бірге атсалысып жұмыс жасаңыздар. Жүйелік блоктың ішінде орналасқан. Өте дұрыс, керемет. Ринат, енді ары қарай жалғастырсаңыз.
біздің белгіліміз бойынша электр мен қоректендіргіш ПАО жүйелік блоктың артқы панелінде CD-ROM жүйелік блоктың алдыңғы панелінде модем мен сканерге арналған порттар жүйелік блоктың артқы панелінде дыбыс тақташасы жүйелік блоктың ішінде орналасқан компьютерді қайта жүктеу батырмасы жүйелік блоктың алдыңғы панелінде принтер порты жүйелік блоктың артқы панелінде маус пен пернетақтар порттары жүйелік блоктың алдыңғы панелінде орналасқан жедел жады жүйелік блоктың ішінде желілік тақша порттары жүйелік блоктың артқы панелінде орналасқан. Өте дұрыс. Көп-көп рахмет. Орындарыңызға жайғасыңыздар. Бірінші тапсырманы орындап болса, екінші тапсырмаға көшейік. Екінші тапсырма тақтада белгіленген. Кім оқиды екінші тапсырманы? Тілек оқиғаныңыз. Екінші тапсырмада негізгі және қосымша құрылғыларды нұсқағыш арқылы өлшәшіктеріне орналастырыңыз. Дұрыс отырауы. Яғни бұл жерде сіздер тапсырма беріледі. Қазір сіздерге тарапқа қағаз беремін. Мына жерде құрылғылар көрсетілген, мына жерде жәшіктер көрсетілген, иә? Осы екі жәшікке нұсқағыш арқылы немесе жаңа өздеріңіздің қаламсаптарыңызбен нұсқап отырып, мысалы колонка қандай микрофон, мысалы қандай құрылғыға жатады, қосымша ма немесе жаңағы негізгі ма, соған нұсқап апарып стрелкамен көрсетесіздер. Түсінікті ғой, иә? Мынау бірінші топтың тапсырмасы, екінші топтың тапсырмасы. Бірлесіп топтық жұмыс жасаймыз. Істелген жұмыстарыңыздың қорытындысы бойынша өз бағалау парақтарыңызды өздеріңізді бағалау отырасыздар. Сканер, принтер, колонка, модем және джойстик кіреді. Өте дұрыс, керемет, отыра қойыңыздар. Көп-көп рахмет. Өздеріңізді бағалау парақтарыңызға бағалап отырыңыздар жұмыстарыңызды. Екінші тапсырмамызды орындап болдық. Енді кезек үшінші тапсырмаға келеді. Сіздерге мынандай пазлдар таратам екі топқа. Бұл пазлдарды жинау арқылы бүгінгі тақырыбымыздың жаңағы компьютердің ішкі мен сыртқы құрылғылары дедік қой, бір құрылғы шығады мына жерден. Осы пазлды құрастыру арқылы бірінші топқа және екінші топқа бағыттарымыз топтасып жұмыс жасап, бағалау парақтарынан өздеріңізді бағалай отырыңыздар. Yeah.
кулер шықты. Ол компьютерді ақтарылайды. Иә, желдет. Біздің суретте қатты диск. Бейнеленді, иә? Атқаратын қызмет қандай қатты диск? Қатты дискте ақпараттар, деректер сақталады. Дұрыс, сақталатын құрылғы. Дұрыс айтасыз, отыра ғой. Өздеріңіздің жаңағы жасаған жинаған қазылдарыңыз бойынша өздеріңіздің бағалау парақтарыңызға бағалап, өз балдарыңызды, өз сөздеріңізді бағалай отырыңыздар. Балалар, бүгінгі сабағымызды бекіту мақсатында мен тақтанамыне сілтеме бойынша сіздер өтіп, Learning Start системалы платформасына кіріп, бүгінгі сабағымызды бекітсек, оны сіздер өздеріңіздің ұялы телефондарыңыз арқылы мына сілтемеге өтіңіздер. Балалар, барлықтарыңыз ұялы телефондарыңыз арқылы кірдіңіздер ғой, сілтеме бойынша. Мынандай сіздерде жаңағы терезе шықты, яғни сұрақтарға жауап беріңіз. Бұл жерде біздің бүгінгі сабағымызды өткен тапсырмаларымызға байланысты, өткен сабағымызға байланысты сұрақтар беріледі. Мен қазір сіздерге өздеріңіз жаңа ОК батырмасын басқан кезде өзі басталады сабақ, жаңа сұраққа жауап беру уақыты басталады. Мына бос орындарға сіздер толтыру керексіздер. Не толтырасыз? Сұрақтарға байланысты. Яғни енгізу құрылғыларына не жатады? Сіздер тәжірибе тересіздер. Не жатады енгізу құрылғыларына? Мысалы, тышқан, иә, енгізу құрылғыларын. Сол мына әріптерді тере отырып, мына жерге жазып шығасыздар. Егер бір әріптен сіздерде қате кететін болса, мына түйме дақтың бір жапырағы түсіп қалады. Яғни сіздер бұл жерде мұқият бағанағы өткен сабағымызға, тапсырмаларымызға жаңағы талдау жасау арқылы естеріңізге түсіріп, мына жерде орындап шығасыздар. Түсінікті ғой, иә? Білім алдыңыз соны, мына жерде көрсетсеңіз, яғни тақырыпты толық түсінсеңіз, мына жасыл шардың астына келіп жабыстырасыз стикерді. Тақырыпты түсіндім, бірақ сұрақтарыңыз болып жатса, мына сары шардың астына келіп жабыстырасыз. Тақырыпты түсінбедім болса, қызыл шардың астына келіп, мына стикерді жабыстырасыздар. Енді әр бала өздеріңіз алыңыздар, бөлек стикерді өздеріңіз. Дайын болсаңыздар, бағыттарыңыз шығып, жаңа өз көңіл күйлеріңізді білдіріңіздер. Сабағымыз аяқталды. Сіздерге көп-көп рахмет. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар.